кішкентай кезімізде ата-апаларымыз маңдайымызға қара күйе жағып қоятын. Баланы сырт көзге қораш киіндіріп қою сүннетте бар дейтін аталарымыз. Сонда көз өтпейді десетін. Бұл туралы не дейсіз? Маңдайға қара күйе жағып қою жөніндегі ырым пайғамбарымыздың өзіне болмаса да сахабасы Осман ибн Аффаннан қалған екен дейді. Осман ибн Аффан балалардың осылай маңдайына күйе жаққан, солай жағуды өсиет еткен дейді. Әрине, пайғамбарымыздың кезінде сахабалардың ешқайсысы да пайғамбармен келісілмеген, сүннетте жоқ, шариғатқа қайшы іс-әрекетті істемегені мәлім. Сондықтан пайғамбар айтты, істеді деген сөз болмаса да, бұл әрекеттің де сүннетке, шариғатқа қайшы еместігін пайымдауға болады. Бұл да біздің осыған дейінгі сауалдарға жауап беру барысында айтып өткеніміздей, көз тиюден қорғанудың назарды басқа нәрсеге аудару арқылы қорғанудың бір жолы деуге болады. Қазақтың алқатана моншақтар арқылы назарды соған бірінші назарды аудару арқылы қорғанатыны секілді, бұл да сол жағылған күйеге адамның алдымен назары түссін, назардың сұғы қайтсын, одан кейін барып балаға түскенде ол бұрынғыдай әсер етпейтін болады деген бір өзіндік сенімнен, ырымдаудан туған түсінік деуге болады. Жалпы пайғамбарымыз айтады, жаман ырым исламда жоқ, бірақ маған жақсы ырым, жақсы сөз ұнайды деді. Оны арабшада әлфәл деп келтіреді. Және пайғамбарымыздың тағы бір хадисінде айтылады, адам баласы үш нәрседен азап бола алмайды дейді, қызғаныштан, күдікті ойдан және жорамалдаудан. Қазіргі ислам ғалымдарда жорамалдау дегеннің бір тетігі сол ырымдауда. Ырымдау да соның бір жолы деп айтады. Сондықтан жалпы адам баласында бір жақсы нәрсеге қарай ырымдалса, ырым жасаса, ол ырым басқа адамдарға залал болып тимесе, қандай да бір қате, қисық сенімге бұрмалап кетпесе, онда ол ырымдарында өмір сүруге құқығы бар деуге болады. Тағы да қайталап айтамыз, бұл жерде де осы күйе жағу арқылы адамның көз тиюден бір жола үзілді-кесілді қорғануға болады деген ой тұрған жоқ. Бұл жерде де негізгі ой назардың сұғын, алғашқы сұғын басқа нәрсеге аударып жіберу. Ал енді қораш киіндіріп қою арқылы қорғану немесе оның сүннетте бар деп есептеу дегенге келсек, біздің халқымыздың бірқатар ырымдарында белгілі, баласы тұрмай жүрген адамдар, тоқтамаған адамдар балаларына елеусіз ат қоюға тырысады. Мысалға, елеусіз, елемес, ескермес, жаманбай деген бір назар аудармайтын аттар қою арқылы өлімнен тікелей келген бір қандайда бір жаманшылықтан сақтануға болады деп ырым етеді. Немесе жаңағы секілді көзге қораш киіндіріп қою арқылы оған адамдардың назары түспесін деп көп жағдайда жас бала назарды көтере алмағандықтан бала өлімі назардан да болуы мүмкін деп есептегендіктен осындай үрдістер қалыптасқан. Бұл да біздің жоғарыда айтып өткеніміздей ырым, бұл тікелей наным емес, тікелей сенім емес. Ал енді қораш киіндіру арқылы қорғану сүннетте бар деген сөзге келісу қиын. Бұл жөнінде қандай да бір нақты сүннетте осылай болған екен немесе пайғамбар болса істеген екен деген сөз әзірге бізге кездеспеді. Басқа ислам ғалымдары білетін болса айта жатар. Дегенмен керісінше пайғамбарымыз барлық уақытта таза, шинақы, ұқыпты киінуге тырысқан. Әсіресе намаз оқып тұрғанда Алла Тағаланың адам назарында болатындықтан, Алланың назарында тұрғандай сезіну керек деп, намазға қалай болса солай киінбеу керектігін айтқаны, мешітке барған кезде де ұқыпты таза киініп, иіссу себініп бару керектігін айтқаны секілді сүннеттерді салыстыратын болсақ, онда қораш киінуге негіз болатын шариғатта қандай да бір сөз бар деу қисынға келіңкіремейді. Шариғатты, сүннетті бәрімізден артық білген ислам ғұламасы Абу Ханифа имам Ағзан, мазхабымыздың негізін салушы ғалым, өз кезінде өзі дәулетті адам болған соң жарасымды, сәнді, жақсы киініп жүрген, өзінің замандастарының бірінің қалай болса солай олпы-солпы киініп жүргенін көріп, арнай шақырып ап сұрайды. Жағдайың жоқ па, жақсы киім алуға қаржың жоқ па, бүтін киім киінуге мүмкіндігің жоқ па деп. Ол айтады, Аллаға шүкір, барлық жағдайым бар, ақшам да жеткілікті деп. Бірақ осылай көзге түспейін, астамсымай дегендей осылай киініп жүрмін дегенге келтіреді уәжді. Сонда имам Ағзам айтқан екен, Алла Тағала өзінің берген нығметтерінің пендесінің үстінен көрініп тұрғанын қалайды деп. Соған сәйкес киініп жүру керектігін осы жерде өсиет еткен екен. Сондықтан ислам барлық уақытта адам баласы үшін хош көрілген, ұнамды, жақсы көрінетін нәрселерді құптайды. Бұл нәрседе жоғарыда біз айтқандай жай ғана адамға назар аудармаса екен, оның жас баланың мәселен бір жарқыраған маңдайын жаудыраған көзін көріп соған сұқтанбай ақ қойса екен деп кішкене қораштау киіндіріп назардан тыс қалдыруды ойлағандықтан туған ырым ретінде ғана қараған дұрыс.